Көп, соның бірі қазір көрсетемін. Өзім әрдайым ораймын, өте жеңіл және тез, еш қиындығы жоқ. Жақсылап қараңдар. 5 метр керек нақты қолға, бір қолға жету үшін 5 метр. Мінекей, 5 метр бинтті шығарамыз, сөйтеміз да, бинтті аламыз. Мінекей, қолға мына бір орадым, екі орадым, үш орадым. Осы үш орағаннан кейін бүйтіп қолға аламыз. Мінекей, осы қолға алғаннан кейін мына мына жерге қоямын, жұдырықтың үстіне қоямын, мынандай зубчиктердің үстіне қоямын. Ұста, міне, тарт, ана жерін тартып тұр. Мынаны аламын да, міне, тартып тұр жақсылап. Мынаны аламын да, үстінен ораймын. Мінекей, орап болғаннан кейін, мінекей, болды, жібер, Асқар. Мына жаққа кетеді. Міне, міне, мен зубчиктерге, сүйектерге орадым. Мына жаққа кетеді, жақсылап қара. Міне, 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 мынау саусақ кетті. Міне, енді мынау саусақ кетті. Мінекей, міне, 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 екінші, үшінші саусағым кетті. Міне, мына жақта, мына жақта, міне, төртінші саусақ кетті. Міне, еш қиындығы жоқ. Бесінші саусақ кетті. Міне, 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 мына жақтан тағы да бір ораймын үстінен. Енді мына жаққа кетті. Міне, міне, бір, екі, үш, басамын, ұстаймын. И мына жаққа кетті, мына жақтан сонымен бітіремін. Мінекей, міне, міне, қара, көр, үйрен. Қолдарыңды дұрыс биттеңдер, жарақат алмаңдар, әрдайым мықты болып жүріңдер. Қара, көр, үйрен.